Жамбыл облысындағы Шөлдала шекара заставасында асылып өлген атыраулық Бекбол Мираштың өліміне қатысты жаға ұстатар деректер шықты. Күдікті ретінде қамауда отырған бөлім командирінің адвокаты Сержан Пралиевтің айтуынша, 18 жастағы сарбаздың өз-өзіне қол салуына сексуалдық сипаттағы зорлық әрекеті себеп болуы мүмкін. Құзырлы органдар бұл мәлімдемелерге қатысты ресми ақпарат әзір таратқан жоқ. Ал марқұм сарбаздың адвокаты қылмыстық іске қатысты ақпараттарды жариялауға қарсы екенін жеткізді. Менің оппонентім жоғарыда аталған адвокат қылмыстық іске мәліметтерді жариялап отырғанына қарсылығымды білдіремін. Себебі марқұм болған жәбірленушінің ата-анасы, бауырларына, туыстарына мұндай өрескел әрекет орын толмас қайғы келіп жатқанын адамгершілік тұрғыдан неге түсінбейді? Сонымен қатар интернетте жарияланған мәліметтерге Қазақстан Республикасы әскери тергеу басқармасы, прокуратура және аталған адвокаттың қызмет көрсететін алқаның басшылығы заңға сәйкесті шешім қабылдаулары деп есептеймін. Баспасөз мәслихатын өткізген күдіктінің адвокатының сөзінше, үш сараптаманың қорытындысы бойынша марқұмның ауыз қуысы мен іш киімдерінде бір емес бірнеше ер адамның биологиялық материалы бар екені анықталған. Сондай-ақ адвокат бұл істі тергеуді ауыр зардаптарға әкеп соққан қызметтің өкілеттігін аса пайдалану бабынан сексуалдық сипаттағы зорлық әрекеті бабымен ауыстыруды сұрап отыр. Қорғау тарапының өтінішімен бірнеше сараптама тағайындалды. Биологиялық сараптама қорытындысы бәрін есінен тандыра жаздады. Қайтыс болған жігіттің ауыз қуысы мен іш киім футболкасынан екі немесе одан да көп адамға тиесілі шәуіт ізі табылғанын анықтады. Оның бірі марқұмның әскердегі досына тиесілі екені белгілі болды. Менің қорғауымдағы күдіктің ДНК-сы табылған жоқ. Мен осы шекара бөліміндегі қан тобы сәйкес келетін барлық сарбаздарға тексеруге өтініш берген едім. Ол өтінішім қанағаттандырылған жоқ.